Сәлеметсіздер ме, құрметті талапкерлер. Бүгін сіздермен Дауылбаева Әсел Советбекқызы, қабылдау комиссиясының жауапты хатшысының орынбасарымын. Бүгін сіздермен сұрақ-жауап айдарында бізге жиі түсетін сұрақтарыңызға жауап беремін. Колледжге түсу үшін сіздердің аттестаттағы бағаларыңыз қана жеткілікті. Университеттің бакалавриатына түсу үшін ағымдағы жылдағы қаңтар, наурыз, мамыр, маусым, шілде және тамыз айларында тапсырған ОБТ нәтижесімен түсуге болады. Магистратураға сіздер кешенді тестілеу тапсырып, соның нәтижесімен түсер аласыздар. Докторантураға түсу емтихандарын түсіп, соның нәтижесі бойынша оқуға түсе аласыздар. Бакалавриатқа оқуға түсу үшін ақылы негіз болмасын, грант болмасын бізде 50 балдан басталады. Яғни ақылы негізде 50 балл жинасаңыз, әр пәннен 5 балдан кем болмауы керек. Жиыны 50 балл. Грантқа жеңіп алу үшін сіз 13-ші шілде мен 20-ші шілде аралығында мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатысып, соның нәтижесі бойынша грант иегері атанасыз. Магистратураға түсу үшін кешенді тест тапсырасыз. Грант жеңіп алу үшін 75 балдан жоғары жинайсыз. Мұнда да аталған конкурсқа қатысып, нәтижесі бойынша грант иегері боласыз, немесе ақылы негізде түсе аласыз. Магистратураның екі бағыты бар. Бейіндік магистратура және ғылыми-педагогикалық магистратура. Бейіндік магистратураға түсу үшін 50 балл жеткілікті. Докторантураға түсу үшін сіз түсу емтихандарын тапсырасыз, соның нәтижесінде грант иегері болып, түсуіңізге болады, немесе ақылы негізге түсуге болады. Бұл түсу балдары сұрақтары бойынша біздің сайттағы қабылдау, бакалавриат, магистратура, докторантура бөлімінен көруіңізге болады. Университетке оқуға қабылдану үшін бакалавриат үшін 25 тамызға дейін, магистратура, докторантура үшін 28 тамызға дейін құжаттарыңызды өткізесіз. Биылғы жылы оқуға түсу қабылдау уақыты 25 тамыз бакалавриат бойынша, 28 тамыз магистратура, докторантура бойынша. Грант конкурсына қатысатын кезде, егер сіз алтын белгі иегері болсаңыз, сіздің басым құқыңыз болады. Яғни бұл автоматты түрде программада шығып тұрады. Ал егер ақылы негізде түсетін болсаңыз, әрине алтын белгі ретінде сізге жеңілдік беріледі. Біздің университеттің барлық білім алушыларына жатақханадан орын беріледі.